Абылай ханның туы музейге табысталды. Тарихи жәдігерді Меркі аудандық өлкетану мұражайына Шауғаш батырдың ұрпақтары берді. Биыл батыр рухты бабаның туғанына 290 жыл толып отыр. Осы мерейлі датаға орай Шауғаш Қырбасұлының 7-ші ұрпағы байрақты ұлттың игілігіне беруді шешкен. Бұл құнды дүние сонау ескі заманнан бүгінгі күнге дейін қалай жетті? Абылайдың туы Шауғаш батырдың қолында қайдан жүр? Бұл сұрақтың жауабын әріптесім Аягөз Тілеуханқызы береді. Біздің ұрпақтарымыз жасөспірімде осы балалар осы атамыздың туының қайдан келгендігі, қайдан пайда болғандығы, ол кісінің өмірден қанша жасында өткендігі, соның барлығын келесі ұрпаққа насихаттап отырсаңыздар, сол бізге дұрысау деп мына үлгісін жасасын. Жауғаш Қырбасұлы тарихтағы дара тұлға, Абылай ханның сенімді өкілі бас уәзірі болған. Тек батырлығымен ғана емес, шешендігімен, көсемдігімен көзге түскен оны хан мемлекеттік маңызды серге салып отырған. 21 жасынан қазақ жерін жоңғарлардан тазарту жорықтарына қатысады, қол бастайды. Жоңғар жойылып, Қытаймен келісім жасалып, тыныштық орнаған заманда Жауғаш Абылайдан туын аттай қалап алады. Еліне еңбегі сіңген батырдың бұл тілегін хан екетпейді. 1750 жылдардан бастап Абылайдың әскер басшысы, қол басшысы, содан кейін ту ұстаушысы болып, жаугершілікте өзінің ерен еңбегін көрсетті. Өзінің тілмашылығымен, үлкен Қытай тілін меңгергендігі, ол кісілердің мына жоңғарлар мен тілдерінің ұқсастығының арқасында Қытайға елшілікке сүйреп барған екен. Тудың түп нұсқасы қазір Жауғаштың өз ұрпақтарында сақтаулы. Құндақталған құнды дүние тек 7-10 жылда ғана баба рухына Құран бағышталып ашылады. Көшірмесін айнаға тесіз жасап шығарған белгілі зергер Берік Әлібай. Хас шебердің қолынан шыққан жәдігерлер Абылайдың туы мен сүңгісі осылайша музейден өз орнын тапты. Ал осы бұдан былай біздің Меркі өлкетану музейі осындай құнды жәдігерлерді осы кейінгі ұрпаққа кейінгі ұрпақты тәрбиелеуде, насихаттауда, ұлы батырларымызды, даналарымызды, осы мерке өңінен шыққан ұлы адамдардың кейінгі ұрпақты елін сүюге, жерін сүюге, отанын сүюге, отаншылдық, патриоттық тәрбиелеуге көп үлес қосады деп ойлаймын. Қазір Жауғаш батырдан тараған 380 түтін бар. Ол туралы аңыз көп. Ақиқатта сол, елдің тұтастығы үшін төккен тері жанқиярлық ерлігі ұрпаққа үлгі. Кезінде бұл батырды мақтан еткен Бұқар жырау ел ақыны Сайынбек те жұлдызы өсіп қалған қайта жанып шырқаймыз жырға қосып әлі көпте. Құрбасұлы Жауғастай батыр өсті, бір кезде жаһан кезін сапар шекті. Талай жыл ол айқасып қалмақтармен ақ туын Абылайдың желбіретті. Жауғаш Алматы өңірінде туып, әулета жерінде қайтыс болған. Сүйегі Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне жерленген жалғыз батыр. Тәуелсіздік туын көтеруде Абылай ханмен бірге болып, жауды қылыш болып шапқан, найза болып түйреген, тілін тауып талайды мәмілеге келтірген қаһарман батырды ұлықтауға арналған іс-шаралар легі жалғаса бермек. Айгүл Тілеуханқызы, Еркін Жасыбай, Айқын Ақпарат, Меркі ауданынан.